Санитарлық тазалық және абаттандыру айлығы басталғалы бері Екібастұзда 50 мыңға жуық көшет отырғызылды. Ал өткен сенбіде Ертіс орманы резерватынан тағы да 10 мыңға жуық жас көшеттер жеткізілді. Олардың барлығы дерлік мемлекеттік мекемелер мен пәтер иелері кооперативтері және басқа да ниет білдірушілерге үлестіріледі. Сәуірдің 20-сында Пішембаев пен Мәшһүр Жүсіп көшелері қиылысында БНК Энерджи компаниясы, сондай-ақ Беркінбаев көшесі бойындағы скверде Надежда, Вера и Любовь қоғамдық қоры қызметкерлері кесілген ағаш түптерінің орнына жаңа көшеттер отырғызды. Көгалдандырылған аумаққа шырша, қарағай, қарағаш, тенсінді ағаштар егілді. Ал жалпы қалалық сенбілікке келер болсақ, бұл күні қаламыздағы 750-ге жуық кәсіпорын мен мекемеден 7000 адам өздеріне тиесілі аумақты күл қоқыстан тазартты. Онда бас аяғы 70 бірлік техника жұмылдырылған, ал қоқыс полигонына 450 текше метр қалдық шығарылды.